Ассаламу алейкум, 24 кезет арнасын кезекті жаңалықтары студияда Азамат Абылхайыр. Маңғыстау облысында тамақтан жаппай уланған оқушылар саны 287-ге жетті. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасы хабарлады. Қазір 67 бала Ақтаудағы ауруханада ем қабылдаса, екеуі жансақтау бөлімінде жатыр. Жаппай улануға қатысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу басталды. Санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаменті талдау сынамаларын алып тексеріс жүргізген. Мамандардың айтуынша, сынамалардың қорытындысы 3-5 тәулік ішінде дайын болады. Оқыс жағдайға байланысты облыс әкімдігі жанынан жедел штаб құрылды, ол тәулік бойы жұмыс істейді. Науқастанып қалған балалар мен ата-аналарына психологтар тобы көмек көрсетіп жатыр. Бүкіл әлем көз тіккен 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары кезінде Астанаға 100 мыңнан астам турист келеді деп жоспарланған. Жаһанның 89 елінен 2700-ге тарта спортшы қатысады. Олар спорттың 21 түрінен кіл мықтыны анықтап, 97 медаль жиынтығын сарапқа салады. Ұлттық құрамада 216 отандасымыз ел намысын қорғайды, 370 төреші төрелік етеді. Ойындар 7 спорт кешенінде өтеді, яғни Астана Арена, Қазанат ипподромы, Алау мұз айдыны, Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайы, Қазақстан жеңіл атлетика, Думан кешені және ұлттық музей. Әлемдік додада бірқатар мемлекеттен келген 1300 ерікті қызмет атқарады. Дүниежүзілік көшпенділер ойыны кезінде Астанада арнайы автобустар жүреді. Қоғамдық көліктер елорда тұрғындары мен қонақтар үшін сағат таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін бірнеше орыннан қатынайды. Қала әкімдігінің желісі бойынша ашылу салтанаты кезінде 200 брендтік автобус тартылды. Ол 5 бағыт бойынша қатынайды. Атап айтқанда Әзірет Сұлтан, Орталық саябақ, Қазақстан спорт кешені, Экспо және Астаналық цирк тұрақты түрде жүріп отырады. Ал жарыс кезінде 100-ге тарта автобус қызметі көрсетеді. Олар Астана Арена, Бас Меш және Экспо аумағындағы автотұрақтан жолаушыларды тасиды. Сондай-ақ көшпенділер ойындар кезінде нөмірі 18-37-303-323 бағытындағы қоғамдық көліктердің қозғалыс схемалары өзгерді. Олар уақытша спорттық сайыстар өтетін алаңдар арқылы жүреді. Сондықтан қала әкімдігі жолаушылар қозғалыс бағытын алдын ала жоспарлау қажеттігін ескертті. Дүбірлі додаға 1300 ерікті жұмылдырылған, оның 20-сы шетел азаматы. Ал қалалық емханалар мен ауруханалар қалыпты режимде жұмыс істейді. Бұл туралы елорда әкімдігінің баспасөз қызметі хабарлады. Әлеуметтік нысандар азаматтарға қажетті медициналық көмек көрсетуге дайын. Жедел жәрдем азаматтарға тәулік бойы қызмет көрсетеді. Көшпенділер ойыны оқу процесіне де әсер етпейді. Елордалық студенттер мен оқушылар әдеттегідей білім ордаларына барып оқиды. Спорттық шара қарсаңында Ішкі істер министрлігі қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті қатаң күзететін болады. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының алғашқы сайысы жамбы атушылар жарыс алаңына шықты. 27 елден келген 78 спортшы сайыстың осы түрінен таңғы сағат 10-нан бері бақ сынасуда. Ойын шарты бойынша әр команда 4 қатысушыдан тұрады. Садақшылар 100 метрлік қашықтыққа атпен шауып келе жатып, садағын тартып нысанаға дөп тигізеді. Спортшы неғұрлым көп оқ атса, нысанаға дәл тисе, соғұрлым көп бой жинайды. Ойын барысын халықаралық және отандық төрешілер бақылап отыр. Жеңімпаздардың тізімі бүгін кешкісін белгілі болады. Қазақстан құрамасы сапында Айтбек Сарыбай, Ералхан Айгөз, Батыр Бексауыт, Абзал Тұрлыбеков өнер көрсетіп жатыр. Спортшыларымыз бұған дейін әлем, Европа чемпионаттарында жүлделі орындар иеленген. Бүгінгі бірінші күн жарысымыз басталып жатыр. Мажар стилі дейді. Мажар стилінің ерекшелігі жаңағы жылдамырақ, көп оқ атып өнер көрсету керек бұл жерде. Осы 100 метрде жылдам шауып, көп оқ атқан спортсмен әрине жеңіске жетеді. Менің тәжірибемде 80-70-ден астам спортшы бір жарыста болмаған. Әлем чемпионатында 50-ден астам спортшылар. Тұңғыш рет адам көп келіп жатыр. Көшпенді ойындары болғандықтан. Қазақтың ұлттық спорт ойындарына машықтанып алған мажар жастарды Астанаға табан тіреді. Олар дүниежүзілік көшпенділер ойындарында асық ату, тоғызқұмалақ бақтарын сынап, жүзден жүйрік шығуға үмітті. 8 студенттен жасақталған команданы жерлесіміз Жанаргүл Бақтыгерейқызы дайындаған. Будапештте тұратын қандасымыз жақында мажар қазақ мәдени ұйымын ашып, шетелдіктерге қазақтың мәдениеті мен дәстүрін кеңінен насихаттап жүр. Жастардан құралған мажарстандық командада кәсіби спортшы жоқ, бәрі әуесқой десе де олар дүбірлі додада жеңіске жетуге үмітті. Асық ату бойынша жарысқа қатыспақпын. Атажұрттың топырағын көру үлкен бақыт. Жарыста жүлделі орынға ілгем деп ойлаймын. Себебі мен бұған жан тәніммен дайындалдым.
Жүздеген жылдардан соң, бабалардың ізі қалған топырақта сайысқа түсу мен үшін үлкен қуаныш. Әрине жарыстан жүлде алу басты мақсатымыз. Бәрінен де қазақ жерінде бауырларымен жүздесетін болдым. Димаштың испаниялық тыңдармандары дүниежүзілік көшпенділер ойындарына келе жатыр. Әлемге әйгілі әншіміздің 13-14 қыркүйекте өтетін концерттері дүбірлі додамен тұспа-тұс келіп отыр. 50 шақты испан азаматы топ болып Қазақстанға саяхаттауды жоспарлаған. Қазақ тілін үйренуді бастап, қазақша ән шырқап жүрген димаштың жанкүйерлері көшпенділер ойын арқасында елімізді өз көзімізбен көріп, төл мәдениетімізбен танысамыз деп отыр. Димашты бір көргеннен ұнатып қалдым. Өнеріне, тәрбиесіне сондай тәнтімін. Қазір Димаштың Испаниядағы фан-клубының белсенді мүшесімін. Оның концерті көшпенділер ойындарымен қатар өткелі жатқаны сондай жақсы болды. Қазір жарыстың ашылу салтанатынан жабылуына дейін билет алып тастадық. Бір жағы жерлестерімізге жанкүйерлік танытамыз. Осы жасыма келгенше Димаш сияқты талантты адамды көрмеппін. Енді оның арқасында Қазақстанды көріп қайтатын болдым. Бұл Димаштың мәдениетімен, қазақ мәдениетімен танысудың жақсы мүмкіндігі болғалы тұр. Жылқыға қатысты барлық сайыстар мен садақ атуды тамашалағым келеді. Естеріңізге сала кетейік, Испания құрамасы командасы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына биыл 5-ші рет қатысқалы жатыр. Корольдік спортшылары биылғы додада асық, тоғызымалық, қазақша күрес, садақ ату, құсбегілік, зілтемір және аварий сайыстарында жүлдеге таласады. Хабарым жалғастырамыз. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың кезекті жолдауында экономикалық даму, әлеуметтің әлеуетін көтеру, адам денсаулығын нығайту, білім сапасын жақсарту сынды еліміз үшін маңызды бастамалар айтылды. Мемлекет басшысы 2025 жылды жұмысшы мамандықтар жылы деп жариялады. Осы және өзге де жолдау жүктеген міндеттер төңірегінде саясаттанушы Жанерке Қайратқызымен сұхбаттасуды жөн көрдік. Жанерке, қайырлы күн. Студиямызға қош келдіңіз. Жалпы биылғы жолдаудың басым бағыты өзіңіз байқаған шығарсыз, экономикаға, әлеуметтік бағытқа, жалпы кәсіпкерлерді қолдауға арналды. Әрине, біз журналистер қауымы, ел азаматтары саясаттанушы емес, біз дегенмен де өзіміз байқаған жайттардан қарап отырдық. Ал саясаттанушы ретінде кәнігі маманның пікірі қалай бұл жолдау жайлы? Жалпы бұл жолдауды менің ойымша бұрынғы жолдаулардан ерекшелігі бұл күнделікті халықтың тап болып отырған мәселелерге ерекше тоқталу болды. Енді бұрынғы жолдауларда біз бір үлкен мақсаттарды көздеуге үйреніп қалдық. Бұл жолдаудан да көптеген сарапшыларда сондай бір үлкен бір мақсатты, жаңа бір мақсатты, жаңа бір саланы айқындауды, жаңа бір бағытты айқындауды күтті президенттің жолдауынан. Алайда бұл жолдау ол үмітті ақтамады деуге болады сарапшылардың. Бірақ күнделікті осы өзіміздің жаңағы халықтың әлеуетін арттыруға, экономикалық нақты мәселелерді шешуге бағытталды. Осы бір ерекшелігі болды. Сонымен қатар президентіміз биыл тек қана бір ғана жолдау емес, бірнеше үлкен бағдарламалық жаңағы өзінің ұсыныстарын берді. Ол біріншіден жаңағы экономикалық саясатқа байланысты болды. Одан кейін Орта Азияның ренессансы деген үлкен мақаласы жарық көрді. Сосын жалпы бұл жолдауды қарайтын болсақ, енді осы 2-ші қыркүйек күні президентіміз жаңағы халыққа жолдаған жолдауында бұл жерде біз президенттің ұзақ мерзімді мақсаттарға деген тұрақтылығын байқаймыз. Мақсаттар ауысып тұрған жоқ, ауыспалы емес, олар тұрақты және сол тұрақты мақсаттарға жететін нақты қадамдарды енді президент былай бағытты анықтағанмен нақты қадамдарды үкіметке атқарушы билікке жүктеп отыр. Және бұл мақсаттардың тұрақты болғаны менің ойымша өте өзекті. Себебі бір мақсаттан екінші мақсатқа секірген кезде біз жаңағы ол мақсаттарға жету мүмкіндігі біршама азаяды. Ал енді тұрақты бір, мына былай айтқанда саяси бір жігерді байқаймыз президенттен, осы мәселелерді шешуге деген бір тұрақтылықты байқаймыз. Сосын жаңағы мына тоғыз бағытты айтатын болсақ, тағы да айтып өткендей, бұл нақты бағыттар. Президент жалпы кез келген президенттің жолдауы, кез келген жаңағы бағдарламалық ұсыныстарының бәрі ол векторлық бір көзқарасқа ие болып келеді. Ал енді оның тактикалық шешімдерін бізге үкімет, атқарушы билік, соны жаңағы тактикалық шешімдерді мүмкін парламент жаңағы заңнамалық жүзінен осыны орындауға тиісті. Сол себепті бұл жерде егер бұрында аталып келген, шешілмей келе жатқан мәселелер болса, демек бұл мәселелердің шешілмеуіне тікелей осы атқарушы биліктен жаңағы сұрақ
сұрауға болады. Жанерке ханым, жалпы ұзақ мерзімді жоспарлар дедіңіз. Жалпы ұзақ мерзімді жоспарлардың мемлекеттің экономикасына, жалпы тұрақты дамуына, тұтастығына нақты қандай пайдасы бар? Мәселен, қазір я белгілі геосаяси ахуалда жалпы қандай да бір экономикалық трендтерде жыл сайын өзгеріп жатыр. Бірақ дегенмен де ұзақ мерзімді жоспарлар құру және ұзақ мерзімді осындай стратегиялық бағыттарды анықтап алу несімен өміршең және ол қай елдің көбіне тәжірибелерінде бар және ол қандай нәтиже көрсетті? Жалпы алып қарайтын болсақ, кез келген мемлекет ол өзінің стратегиялық бағыт-бағдарын ғасырларға құрады. Мәселен, Қытайды алып қарайтын болсақ, олар бір ғасыр әуел керек десеңіз, екі ғасыр алдында. Енді біз қазір айтып жатамыз, жаңағы мынау тез өзгеретін ВУКА әлемде біз 5 жылдан артық жоспар құра алмаймыз деп. Шын мәнінде ол тактикалық шешімдер я мүмкін 5 жылдық мерзімге құрылатын шығар. Алайда стратегиялық мақсаттар, біздің қайда барамыз, кім біз деген сұрақтарға жауап ол ұзақ мерзімді болу керек. Сол себепті бұл жерде жаңағы біз енді экономикамызды көп жағдайда сынға алып жатамыз, біз ресурстарға тәуелді, бюджеттің 60% ресурстардан келетін салыққа тәуелді деген сияқты. Бұлардың бәрі көптен бері шешілмей келе жатқан мәселе, бірақ мүмкін қазір бір осы мәселеге басқаша көзқарасты қалыптастыратын да уақыт келген шығар. Өйткені біз бұған үлкен бір кемшілік ретінде қарап келдік. Оны бір жаңағы өзімізге былай қарағанда мына батыстық академиялық сын көзқарастар да бар, мысалы ресурс көш деген сияқты. Осы мәселелердің бәрін мүмкін жаңағы басқаша жағынан қарауға болатын шығар. Бұл бюджеттік түсімдерді біз мүмкін жаңағы тиімді пайдалану жағына қарай керісінше жаңағы бет бұруымыз керек шығар деген сияқты үлкен жаңағы бір стратегиялық бағыттарды анықтауға жаңағы бір мүмкіндік ашады деуге болады. Ал жалпы мына ұзақ мерзімді стратегиялық жоспарлау бұл кез келген мемлекеттің, кез келген жаңағы елбасының ол басты міндеттерінің бірі болып табылады. Бұл ұзақ мерзімді стратегиялық жоспарлаусыз мемлекеттің өміршеңдігін жалпы әлеуметтік болсын, экономикалық болсын өміршеңдігін сақтау ол өте қиынға түседі. Жаңа айтып өткенде жаңағы тактикалық шешімдерді мүмкін жаңағы 2-3-5 жылға дейін қысқа мерзімде жоспарлаймыз, а бірақ ұзақ мерзімде біз басқаша жаңағы мақсаттар қоямыз деуге болады. Сосын тағы бір мәселе бұл жерде жаңағы біз кімбіз деген сияқты сұрақ. Бұл да бір жағынан қараған кезде стратегиялық сұрақ болып табылады. Өйткені біз өзімізді болашақта қандай ел болып көреміз, экономикамызды қандай жаңағы сипатта көреміз деген сияқты. Бұл орайда енді ұзақтан бері егемендік алғаннан бері айтылып келе жатқан мәселе бұл диверсификация мәселесі. Қайтадан айтып өтеді. Бұл жерде жаңа біз ауыл шаруашылығын әрдайым жаңа бір диверсификацияның көзі ретінде көрдік. Сосын кейін бұл жаңа кез келген диверсификацияны қамтамасыз ететін бұл энергетикалық сектор. Президент өзінің жолдауында бұл энергетикалық секторға да тоқталып өтті. Бұның бәрі былай қарағанда қазіргі мәселені шешіп жатқан сияқты, мысалы энергетикалық сектордағы инфрақұрылымдық жетіспеушіліктерді жабу деген. А шын мәнінде қарайтын болсаңыз, бұл ұзақ жылдарға мемлекеттің экономикасының дамуын қамтамасыз ететін үлкен бір ресурс. Сол себепті әртүрлі жағынан жаңағы бұны қарауға болады. Фукуяманың осы либерализм және оған айтылған сын деген кітабында өзіңізге мәлім, жалпы осы либерализмге консерваторлар, жалпы саясаттанушылардың көптеген айтылған сыны бар. Дәл қазіргі таңда әрине жолдау өз алдына, ал біздің қоғамның психологиялық портреті, жалпы либерализм бар, консерваторизм, жалпы біздің Орта Азия халықтарына тән саяси және табиғи өсіп өну процесі бар. Осылардың барлығы қазір Орталық Азия шынын айтқан кезде, жоғарыда Фукуяманы бекер айтқан жоқпыз, бір қызық арал іспетті болып отырмыз біз. Осындай бір құндылықтардың, тенденциялардың, осындай бір көзқарастардың барлығын тоғысып келген кезде ендігі Қазақстанның ұстанатын саясаты және сол саясаттың ішіндегі мемлекет басшысының қойып отқан талаптары, ұлттық өз алдына саяси бедерінен айырылып қалмау деген сияқты тағы мәселелер бар. Осы жайлы бір өзіңіздің пікіріңізді білгіміз келеді. Бағытымыз енді қалай болмақ және ендігі жаңа Қазақстанның, тек қана жаңа Қазақстан деген ол бір саяси қандай да бір заңды тұрғыдан орындалу емес, ол қоғамның тұтас портретінің де өзгеруі, ұлттық болмыстардың да өзгеруі. Ендігі біздің бағытымыз қалай болады? Дәл қазіргі таңда сіз байқайсыз ба, Қазақстан бір жаңа құндылықтардың өзгеріп жатқан қызық нелерде тұр?
көпірде тұр. Я өте дұрыс айтасыз, жалпы бұл құндылықтар мәселесі, бүкіл әлемде мына жаһандану мәселесі орнағаннан кейін, біз жаһандану процесінде жүріп келе жатқаннан кейін, біздің құндылықтарымыз да бір универсализацияға ұшыраған сияқты. Соған ұшыраған бір іспеттес болды. Мәселен, мына Инглхарттың құндылықтар картасы бар. Соған жарай жаңағы кез келген мемлекет, дамыған мемлекет, ол жаңағы постматериалистік құндылықтарға бет алады. Ол постматериалистік құндылықтарға жаңағы индивидуалистік көзқарас, жаңағы өз-өзінің әлеуетін арттыру, жаңағы өзінің бір ортада орнын табу, қызметінде бір жетістікке жету деген сияқты, сосын мына азаматтық белсенділігі деген сияқты құндылықтарға келеді деген еді. Ол бұл бір жағынан бір универсалды құндылықтарды, адам құқығын қорғау деген сияқты, иә, мына азаматтық белсенділік, саяси еркіндік деген сияқты мәселелерге жаңағы барлық демократиялық мемлекеттер ұмтылу керек деді. Бірақ біздің қазіргі көріп отырғанымыз, бұл универсалды құндылықтар жұмыс істемейді. Универсалды құндылықтарды қабылдау әр өркениет үшін өте қиынға түседі. Әр өркениет, жаңа өзіңіз айтып өткендей, өзінің жаңа бет-келбетін жоғалтқысы келмейді, өз құндылықтарын сақтағысы келеді. Осы орайда бір жағынан қараған кезде біз Хантингтонның жаңа келесі мына идеологиялық соғыстардың бәрі болды, бітті осымен, енді келесі соғыстар бұл өркениеттердің арасында қақтығыс болады деген еді. Ал бұл өркениеттер арасында қақтығыс дегеніміз бір жағынан осы жаңа құндылықтардың сәйкеспеуінен болады дегендей. Енді бүгінгі таңдағы қазір орын алып жатқан әлемдік деңгейде орын алып жатқан геосаяси ахуалдың өзі де осы құндылықтар қақтығыстың бір көрінісі деуге болады. Мәдениеттердің қақтығысы. Мәдениеттердің қақтығысы және құндылықтардың қақтығысы. Өйткені батыстың қазір бізге жаңағы бүкіл әлемге ұсынып отырған мына универсалды құндылықтарын біз бір жағынан қабылдағымыз келмейді. Өйткені біз айтамыз, жоқ, бұл біздің болмысымызға, бұл біздің жаңағы жаратылысымызға, мінез құлқымызға сай келмейді дейміз. Мәселен, тарихи сана бар. Өте дұрыс айтасыз, тарихи сана бар, дәстүр бар дегендей. Қазір мысалы дәстүрді көп жағдайда бір былай қарағанда архаикалық түрде көрсетіп жатты. Дәстүр бізге керек емес, біз жаңағы модерн бір санаға өттік деген сияқты. Алайда бұл модерн бізді қай жерге апарады? Қазір модерн емес, постмодерн, метамодернға кетіп қалды енді батыс қоғамы. Біз Қазақстан түрлі эпохаларда бір сәтте өмір сүріп жатырмыз деп айтамыз көбінде. Ал енді осы құндылықтардың бір қақтығысы ретінде бір мысалды ғана алып қарайық, бұл Париждағы олимпиаданың ашылу салтанаты. Бұл үлкен бір дауға қалған мәдени шара болды, өйткені көптеген жаңағы халық, сол Европаның халқының өзі біздің діни сенімімізге үлкен нұқсан келтірді, бізді жаңағы ренжітті деген сыни пікір айтып жатты. Қысқасы, Жанерке ханым, жалпы қазіргі таңда біздің еліміздің даму бағдары бар, жаңасы айтқандай өркениеттердің қақтығысы бар, айналып келгенде осының арасынан жаңбырдың арасынан құрғақ болып өтіп шығып, өгізді өлтірмей, арбанды сындырмай қазақ халқы өзінің саяси және ұлттық бет-бейнесін сақтауы керек деген тұжырымға келдік. Келіп сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Өкінішке орай біздің уақытымыз тар, дегенмен де бұл тақырыпта сізбен арнайы сұхбат өткізетін боламыз. Қадірлі көрме, бізбен сұхбаттасқан әріптесіміз саясаттанушы Жанерке Қайратқызы еді. Біз әрмен қарай хабарымызды жалғастырамыз. Екібастұзға қарасты ауыл аймақтардың инфрақұрылымы жаңарып жатыр. Биыл Басқамыс, Ақкөл, Грес бір бағыты бойынша 41 шақырым жолға асфальт төселеді. Ауылға кіреберіс жолдарда жөнделіп жатыр. Ал мыңнан астам тұрғыны бар Ақкөл ауылдық округінде ауыл аманаты бағдарламасы бойынша бірнеше жоба жүзеге асты. Шалғайдағы елді мекендердің атқарылып жатқан шаруалары жайында әріптесіміз Қарлығаш Қасиетов айтып береді. Екібастұздан 80 шақырым қашықтағы Ақкөл ауылдық округіне үш елді мекен кіреді. Олардың тұрғындары 90 жыл бойы жол азабын көріп келді. Қалаға қысы жазы грейдермен қатынап жүрді. Мектеп салынып жатыр, жаңадан парк салынып жатыр, жол салынып жатыр. Оның ішінде де былтырдан бері 2 жыл болды. Ауыз су бағдарламасы бойынша әр ауылда қазір орталықтарына су құбыры жұмыс істеп тұр. Қазір Зеленая Роща ауылының кіреберісіне асфальт төселіп жатыр. Мердігер құрылыс жұмыстарын бірнеше күнде аяқтаймыз дейді. Техника мен жұмыс күші жеткілікті. Техника вся в полном объеме. Аудандық маңызы бар жолды жөндеп жатырмыз. Зеленая Роща ауылына кіреберіс жолдың ұзындығы 2 шақырымнан асады. Суық асфальт бетон қоспасын қолданамыз. Елді мекеннің инфрақұрылымын дамыту үшін ауыл аманаты бағдарламасы бойынша 129 миллион теңге бөлінді. Жол жарық пен су құбырынан бөлек бірнеше үйдің құрылысы аяқталды.
туған ауылын көркейтуде іскер азаматтарда қарап қалған жоқ. Мысалы, Зеленой Рощ ауылындағы мектептің спорт залы бастауыш сыныпқа арналған қосалқы ғимаратпен саябақ демеушілердің қаражатына салынды. Спорт ардагері Ғабит Арымбеков енді ауылымызға спорттық сауықтыру кешені керек деген мәселе көтерді. Мына елде жастар көп. Мына ФОП деген физкультурный оздоровительный комплекс ол керек дүние. Ел болғасын, балашаға бар деген сияқты. Сол балашаға, балашаға не істейді? Мына елдің балалары өте мықты болады. Сонау олимпийский чемпион Ушкенпиевті қайдан? Сол елден шыққан балалар. Міне қазы Сметовті. Сол балалар қайдан шығады? Осында елден шығады. Бұл өңірді жұрт Ақкөл жайылма деп атайды. Ауылдық округте мыңнан астам адам тұрады. Елді мекендердің инфрақұрылымы жақсарып, кезінде қала жағалап кеткендер туған ауылына орала бастаған. Жергілікті тұрғындардың дені мал шаруашылығымен айналысады. Мұнда 60-тан аса шаруа қожалығы бар. Алақандай ауылда 8000-дай жылқы, 12000-нан аса қарамал тіркелген. Қой мен ешкінің де өсімі бар. Қарлығаш Қасиетова, Дәулет Қошқарбаев, Марат Игіліков, 24 кезет, Павлодар облысы. Ақтөбе облысында жұмысшы мамандықты таңдап, арнаулы оқу орындарына түсетін мектеп түлектерінің қатары көбейген. Биыл өңірде дәнекерлеуші, ағаш ұстасы, токыр және құрылысшы секілді мамандықтарға бөлінген грант көлемі 5 есе көбейіп отыр. Колледжге құжат тапсырған жастардың кәсіп игеріп қана қоймай, тұрақты жұмысқа орналасуға мүмкіндігі де мол. Сағыныш Орынбаева машина жасау технологиялары мамандығын игеріп жүр. Колледж оқушысы дуалды жүйе аясында жергілікті зауыттардың бірінде тәжірибеден де өткен. Оқу ордасының түлектері білікті маман болып шығатынына көзі жеткен көптеген өндіріс орны студенттерге күні бұрын жұмысқа орналасу туралы ұсыныс жасайды. Білім сапасы жақсы және іштегі технологиялардың сапасы жақсы. Көне емес, бәрі жаңартылған. Білім сапасына қарай мені жұмысқа шақырды және сол жұмысқа осы жақын арада тұрайын деп жатырмын. 18-ге толғаннан кейін сол компанияға жұмысқа тұрамын бұйырса. Болашақ машинистер мен операторлар, дәнекерлеуші мен темір жонушы мамандар даярлайтын оқу ордасында 750 студент оқиды. Барлығы да мемлекеттік грант иегері. Білім беру жүйесінің талабына сәйкес жастар теориялық дәрісті игеріп, өндірістік тәжірибеден де өтуі тиіс. Со второго курса уже второй семестр. Оқушылар екінші курстың екінші жартысынан бастап өндірістік тәжірибеге бағытталады. Сол жерде білімін шыңдап, өндіріс орнында білмегенін үйренеді. Біздің әлеуметтік әріптестеріміз жұмысқа да шақырып жатады. Дуалды оқыту жүйесі тиімді екендігін дәлелдеп отыр. Биыл мектеп тәмамдаған 7000-нан астам түлек мемлекеттік грант иегері атанып, колледжге оқуға түскен. Олардың арасында жұмысшы мамандығын таңдағандары аз емес. Бұл 7654-тің ішінде сонымен жұмысшы мамандықтар бар, оның саны 2135. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда бұл 5%-ға артып отыр жұмысшы мамандықтарын. Дәнерлік келуші, кірпіш қалау, аспашы, токыр мамандықтары бұлар жақсы дайындалуда. Себебі нарықта жұмысшы мамандықтарға сұраныс жоғары. Мәселен, еңбек кезет порталында бұл санат бойынша 847 бос орын бар. Сондықтан жас мамандарды оқытумен қатар жұмыссыздарды қайта даярлау курстарында жаңа мамандық иесі атанып жатыр. Бұл мақсатта биыл бюджеттен 270 миллион теңге бөлінді. Бүгінгі күнге соның 180-сі аяқтап, 177-сі жұмысқа орналастырылды. Оқу қазір жалғастырылуда жыл соңына дейін. Бұл қысқа мерзімді курстың ұзақтығы 6 айға дейін, енді оқу процесіне қарай ол 3 ай және 4 ай болып әртүрлі бөлінеді. Ел президенті 2025 жылды жұмысшы мамандықтары жыл деп жариялай отыра, өз жолдауында техникалық және кәсіби білім беру жүйесін реформалау қажет деген болатын. Бұл экономиканың өсімін қамтамасыз етіп, өңірлердің инвестициялық тартымдылығын арттыруға жағдай жасайды. Мансұр Есқожин, Болатбек Молдағалиев, Айбек Даутов, Ақтөбе 24 кезет. Батыс Қазақстан облысындағы колледждердің біразы күрделі жөндеуді қажет етеді. Кәсіптік білім беретін мекемелердің материалдық техникалық базасы да ескірген. Аймақта 37 орта білім беретін мекеме болса, соның 20-сы жұмысшы мамандықтарын даярлайды. Білім саласындағы өзекті мәселе қалай шешіледі? Тақырыпты тілші тарқатады. Теректі аудандағы колледждің жарты ғасырлық тарихы бар. Ашылғалы күрделі жөндеу көрмеген ғимарат әбден ескірген. Әсіресе көлік тұрағының тозығы жетіп тұр. Апатты деп танылғанына байланысты 6 бокстың біреуінде ғана студенттер оқытылады. 35 адам тұратын жатақхананың да жағдайы жанға батады, дейді Нұрсұлу Дәуітова. Күн түсетін жақ
жылы арғы бейті теневой ұласың, кішкене көленке түсіп, салқында оғады. Сондықтан ремонтымызды өткізіп нетперсе, сол жақсы болар етте ойлайым балдаға. Білім ордасында 181 студент автослесар, электромонтер, механизатор сынды мамандықтарды менгеріп жатыр. Олар қолданатын құрал жабдықтарда ескі, жоғары сапалы маман дайындау үшін заманауи техника керек дейді оқу орнының директоры. Ең соңғы келгені 2012, енді 12 жылдың ішінде ешқандай финансирование болған жоқ. Соған байланысты мына қазіргі заманауи техникаларға жоқ болуына байланысты мамандықтарды жақсы уровеньде дайындауға қиыншылықтар туындап отыр. Республиканың президентінің жолдауы бойынша 25-ші жыл жұмысшы мамандықтар деп танылған байланысты 25-ші жылдан бастап үмітіміз мол. Енді біздің колледждарға, бүкіл облыс колледждарына қаржылық жағынан көп көмек болады деп сенеміз. Кәсіптік оқу орындағы жағдайдан жергілікті әкімдіктегілер де хабардар. Олар 9 колледждің материалдық техникалық базасын жақсартуға арналған жол картасын әзірлеген. Көктемгі су тасқынына байланысты жобаны жүзеге асыру келесі жылға қалдырылды дейді саладағылар. Үкімет колледждердің ғимаратында шағын кәсіпорын ашу талабын қойып отыр. Сонда студенттер жұмыспен оқуды ұштастыратын болады. Біз сол межеге жету үшін 2021-2022 жылы 10 колледжге арнай орталық аштық. Қазір ондағы білімгерлер жаңа техникамен өз мамандығын меңгеріп жатыр. Саладағылар жұмысшы мамандықтарды оқытуға берілетін мемлекеттік тапсырыс көлемі жыл сайын артып келеді дейді. Биылдың өзінде 4000 жас аймақтағы колледждерге түсіп студент атанған. Шыңғыс Қалиден, Альбина Құмарғалиева, Ербол Меңдіғалиев, 24 кезет. Жаһаннан бірер ақпар, Германияда теміржол желісіндегі радио жүйеден ақау шығып, пойыздар тоқтап қалды. Бұл туралы Deutsche Bahn теміржол компаниясының өкілдері мәлімдеген. Майындағы Франкфуртқа бара жатқан пойыздар жүрісін тоқтатты. Бұл қала Германияға ғана емес, бүкіл Европа бойынша маңызды көлік дәлізінің бірі. Шаһар арқылы тәулігіне шамамен 1200 пойыз өтеді. Қала маңына қатынайтын электропойыздарда техникалық кедергіге тап болған. Билік жолаушыларды трамвай, автобус пен метроға отыруға шақырып жатыр. Ақштағы Аляска университетінің ғалымдары жасанды интеллектінің көмегімен жер сілкінісін бірнеше ай бұрын болжайтын модель ойлап тапты. Бағдарлама бұған дейінгі ірі зілзалаларды талдауға арқылы алдын ала құрылған арнаулы алгоритмдермен жұмыс істейді. Зерттеушілер табиғи апат ошағында үш ай бұрын белсенділік байқала бастайтынын анықтаған. Жаһандық жылынудың салдары ауыр. Мәселен, Азия елдерінде кейінгі уақытта дауыл жиі соғатын болды. Қазіргі Яги циклоны Филиппинде, Қытайдың солтүстік өңірлерінде ойран салып тұр. Миллиондаған адам күтпеген табиғи апаттың кесірінен үй жайын тастап кетуге мәжбүр. Ондаған адам көз жұмды. Енді дүлей дауыл Вьетнамға да жетті. Жел екпіні сағатына 210 шақырымға жетеді. Осыған байланысты елде көлік қозғалысы әуе рейстері тоқтатылды. Ел ақпараты, биыл Ақмола облысында 18 миллион түп ағаш егілді. Осылайша 4000 гектардан астам алқап жасыл желекке айналды. Халыққа жолдауында мемлекет басшысы да орман алқаптарын көбейтуді тапсырған. Президент пәрменіне орай алдағы 3 жылда ақмолалық орманшылар 100 миллионға жуық түп ағаш егуді жоспарлап отыр. Ағаш кесуге мораторий жариялау керек. Сонда ғана орман алқабы ұлғаяды. 45 жылдық тәжірибесі бар орманшы Майдан Бапанов осылай дейді. Орман шаруашылығындағы техникалық базаны да жаңартып отыру маңызды. Обработка жасайтын бірінші техника керек. Қарчауатлы бошны техникалар керек. Сосын оған кадрлар керек. Сосын әгер спошны мынау главный позвоны бар ғой, мынау жекеменшікке беріп отқан. Соларды вообще мораторий болды ғой. Сосын қылды мораторий жасамай ағаш өспейді. Тәжірибелі орманшының жасыл желекті күтімін қадағалайтын құзырлы орган қызметіне де көңілі толмайды. Себебі еккен өскіндердің тең жартысы қурақ қалады. Соны қатаң бақылауға алса екен дейді. Ағашты дұрыс кестім ба, дұрыс артық кесіп қоймадым ба, бәрі соны тексереді. Ағаны пасадқа дұрыс өтті ме, оны лесопокрытие площадьқа дұрыс өткізді ме, соны мен тексерген бірден инспекцияны көргім жоқ. Бәлен жыл жұмыс істеп, соған
көңіл аудармайды. Ал жауаптылар болса, егілген көшеттің 80% өсіп жетілетінін айтады, тіпті қорақ балған ағаштардың орнын жаңа өскіндермен толықтырамыз деп сендірді. Біз жыл сайын еккен талдарды есептеп отырамыз, өспей қалған ағаштарды келер жылы толықтырып, қайта өсуін қадағалаймыз. Ал 5-7 жылдан кейін оларды орман алқаптарына көшіреміз. Президент 2020 жылы жолдауында осы мәселені көтеріп, 2025 жылға дейін елімізде 2 миллиард түп ағаш егуді тапсырған еді. Осы 4 жылдың ішінде өңірде 9000 гектарға жуық алқапқа 24 миллион көшет егілді. Ал биыл президент айтқан мерзім тағы 2 жылға ұзартылды. В связи с продлением исполнения поручения белгіленген мерзімнің ұзартылуына байланысты 7 жыл ішінде 150 миллион дана ағаш отырғызу көзделіп отыр. Яғни 2025-2027 жылдары аралығында 15 мың гектар алқапқа 99 миллион түп ағаш егіледі. Көшеттердің жайқалып өсуі сапалы тұқымға байланысты. Осы ретте арқаның суығына шыдайтын ағаш тұқымдарын сұрыптау маңызды. Бүгінде өңірде 2 ауданда арнайы тұқымбақтар салынып жатыр. Қос нысанда жылына миллиондаған көшет дайындалады. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, 24 кезет. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.